Сафар Шакеев іздестіру жұмыстарына тікұшақ қосылды. Бұл туралы Алматы қалалық ішкі істер департаменті хабарлады. Құзырлы орынның криминалдық полиция басқармасының басшысы Зиядин Жанболаттың айтуынша, тікұшақ камерамен жабдықталған. Іздестіру жұмыстары Алматы облысының аумағында, сондай-ақ су қоймалары төңірегінде жүргізіледі. Одан кейін мамандар камерадағы барлық жазбаны зерттейді. Полицейлердің мәліметінше, Сафар Шакеев іздестіру жұмыстарына 200-ден аса адам жұмылдырылған. Еріктілерге таулы аймақтарда тұратын тұрғындар жәрдемдесіп, оларды жылқылармен қамтамасыз етіпті. Қазіргі уақытта 5 полицей жылқымен Бағанашыл және Ремезовка аумағында іздестіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Айта кетейік, Сафар Шакеевті тұрғындар соңғы рет Әл-Фараби даңғылындағы Қазкоммерцбанк орталық бөлімшесінде 16 шілдеде таңғы сағат 7-де көрген. Ол қызыл түсті футболка мен көк джинсы екен. Із-түссіз жоғалған жігітті көргендер болса, экранда көрсетілген телефон нөмірлеріне хабарласа алады.